Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бұл зерделі отбасы интеллектуалды ток-шоуы. Ал енді бүгін біздің студиямызға келген іріктеуден шыққан отбасылар олай болса таныс болайық. Жұмабековтар отбасы. Топтың әкесі Жұмабеков Марат Жақсылығұлы. Отанасы Дулханова Жұлдыз Мейранбекқызы. Кішкентайлары Жақсылық Абылайхан Маратұлы. Нөмір 28-ші айти мектептің 3-ші сынып оқушысы. Құлшановтар әулеті. Топтың жетекшісі Құлшанова Меруерт Мұратқызы. Елігайдың ағасы Дүзелбай Диас Болатұлы. Топтың кішкентайы Құлшанова Елігай Болатқызы. Бақтыбай ауылындағы Сәкен Сейфуллин атындағы орта мектептің 8-ші сынып оқушысы. Сол жақ қанаттан бастасақ, сіздердің топтарыңыздың аты? Болашақ топ. Ұрандарыңыз? Болашақ тобы алға, биіктерге самға, бірлігіміз барда, жүреміз тек алға. Тамаша, қошеметтейік. Ал енді болашақ тобына қарсылас топ сіздердің топтарыңыздың аты? Алғырлар. Алғырлар. Ұрандарыңыз? Қырандай қалықтаймыз, оқудан жалықтаймыз. Тамаша, тамаша, қошемет. Ал сайысқа қатысушылар, тағы бір мәрте ережені айта кетей. Жалпы сайыс 5 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең кім жүйрік деп айтылады. Бұл жерде сіздерге ортақ 15 сұрақ қойылады. Қай топ бірінші тетікшені басса, сол топ жауап береді. Егер топтың жауабы дұрыс болмаған жағдайда келесі топқа мүмкіндік береміз. Ереже түсінікті шығар? Олай болса бастайық. Кім жүйрік? Кім жүйріктің бірінші сұрағы? Дайын тұрам. Жетсу газетінің бас редакторы кім? Жетсу газетінің. Я, болашақ тобы? Әмре Әрін. Әмре Әрін. Қошеметтеріңіз. Келесі екінші сұрақ. Қыздар тобы, жігіттер тобы болып екіге бөлініп айтылатын өлең тұрмыс салт жыры қалай айтылады? Я, алғырлар тобы? Айтыс. Айтыс? Айтыс емес. Айтыс та жеке-жеке боп айтысады. Балғынбек пен Айнұр деген сияқты. Бұл жерде топтап-топтап тұр ғой. Қыздар, жігіттер болып, екіге бөлініп. Сұрақты қайталайын. Қыздар тобы, жігіттер тобы болып, екіге бөлініп айтылатын өлең тұрмыс салт жырлары. Так, сіздерде мүмкіндік? Жоқ, бізде жоқ. Жауап жоқ, е? Мүмкіндік берейге. Сіздерде? Алтыбақан. Алтыбақан? Тамаша. Тамаша. Жауап дұрыс емес. Жауабы жар, жар. Жар, жар. Ачу, қыз болып, ұл болып білмеймін. Ал енді үшінші. Мұқият болыңыздар. Жер шарының сыртқы қатты тас қабаты қалай аталады? Бас. Иә. Литосфера. Тамаша, қабылдаймыз. Төртінші сұрақ. Дүниежүзілік мұхиттағы ең терең шұңғыма? Дүниежүзілік мұхиттағы ең терең шұңғыма? Қалай? Сіздер мұғалім сіздер, е? Ұстасыздар. Бірақ біреу математика. Е, алғырлар тобы? Байкал ма? Байкал? Ол көл ғой. Ол Ресейдегі көл, ең терең көл. Дұрыс айтасыз. Дүниежүз бойынша ең терең көл. Мынау шұңғыма. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бар ма жауап? Жоқ, жоқ. Сіздерде мүмкіндік жоқ. Бірден мойындадыңыздар бастыр. Жауабына айтай, Мариан шұңғымасы екен. Бесінші сұрақ. Наурыз сөзі парсы тілінде нені білдіреді? Бас. Ия. Қасиетті. Қасиетті? Әз. Әз. Қағыда қандай нұсқаларыңыз бар? Жылбасы. Жылбасы. Сіздерде мүмкіндік. Парсы тілінде деп отырмыз? Сіздерде мүмкіндік бар? Күн мен түн. Күн мен түн теңесуі.
Бұл жерде айтайық, Наурыз сөзі парсы тілінде нені білдіреді деп тұрмыз. Сіздер жалпы сипаттамасын айтып отырсыздар. Наурыз. Парсы тілінде нені білдіреді Наурыз деген сөз? Болашақ тобы? Жауап бар ма? Күннің жылуына. Сіздердікі? Жоқ. Үлге бар ма жоқ? Өзім айтайын жауабын. Жаңа күн деген сөзді білдіреді екен. Ал енді басуға асығыңыздар, бұны білеміз. Ерулік деген не? Басу. Жаңа көрші көшіп келген кезінде дастархан жайып шақыру салт дәстүрі. Толық тұра кетсеңіз тағы да? Жаңадан көшіп келген көршілерді дастархан жайып танысуға шақырады дастархан. Бәрекелді. Қошеметтейікші, қошеметтейік. Ал енді жетінші сұрақ. Әлемде қанаты жоқ, жалғыз құс. Қалай аталады? Пингвин. Пингвин. Қанаты бар, суда жүреді. Ол пингвин жаңағы ең жылдам жүзетін құс. Жүзетін? Мына жерде сұрақта әлемде қанаты жоқ, жалғыз құс деп тұрмын. Құс жүзеді. Қанаты жоқ, жалғыз құс. Жауап бар ма? Жоқ жауап. Сіздерден мүмкін? Пики ма, кики ма, ку-ку деп қойсын. Жақындап қалдық. Төрт әріптен тұратын құс сөзі. Ку-ку ма, киви ма, киви. Киви? Иә. Бәрекелді, киви. Су-ку ма, ку-ку ма. Ку-ка, ку-ку кетті ғой бәрі. Ал енді сегізінші. Енді бұны Меруерт ханымның тобы жақсы біледі. Қазақ тілінде неше дауысты дыбыс бар? Я. Өте оңай сұрақ. 12. 12. Қабылдаймыз. Қошеметтейік. 9-шы сұрақ. Ақтабан шұбырынды жылдары туған ән. Бас. Айт. Елімай. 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 Қабылдаймыз. 10-шы сұрақ. Киіз үйдің керегесін жабатын киіз не деп айтылады? Киіз үйдің керегесін жабатын. Я? Түн, жоғары жағын түнде жабатын түндік. Аха. Жоқ, бұл жерде керегесін деп тұрмыз. Керегесін. Ах, киіздің. Ол шаңырақты жабатын түндік дейміз. Мынаны қалай айтамыз? Жан жағын. Киіз. Текемет. Текемет ол төселетін. Елігай. Сен бет шарсын? Елігай. Езетін сұртын жауапын. Елігай сәуі демін. Бар ма? Жауап? Нақты жауап жоқ қой, е? Жоқ жауап. Берек мүмкіндік. Сіздерде мүмкіндік бар. Кереге кейс? Кереге. Туырлық. Қалай? Туырлық. Туырлық. Қошемет. Келесі сұрақ. Метеорология нені зерттейді? Бас-бас. Ауа райын болжайды. Ауа райын. Қошеметтейік. Цунами толқындарының пайда болу себептері? Бас-бас. Иә. Жер қыртысындағы тастар қозғалған кезде цунами пайда болады. Жер сілкінісі. Иә. Қабылдаймыз. Қабылдаймыз. Плита. Плита қозғалған кезде. 13-ші сұрақ. 2019 жылы ақындар айтысында алтын домбыраны иеленген ақын. Айт ақын Бұлғақ. Айт ақын Бұлғақ. Боксының айтыстан кеткеніне біраз болды ғой. Жандарбек. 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 Жандарбек 2019-да алған жоқ. Боксы. Балғынбек. Айтыскер Балғынбек. Бір қыз бар еді ғой. Айнұр тұрсында. Қазір бүткіл ақынды тізбектемей тұрғанда мүмкіндік беріп көрейік. Иә, беріп көрейік. Кім болды? 2019 жылы ақындар айтысында алтын домбыраны иеленген ақын. Мұхтар Нияз. Былтыр ғана, яғни. Кім? Бар ма? Жауап. Айтыс көресің ба? Мұхт. Жауап бар ма? Мұхтар. Жоқ, Мұхтар емес. Сіздерде де жауап жоқ. Бізде де жоқ. Толық жауабын айтайын өзім. Рүстем
Қайыр Тайұлы. Он төртінші сұрағымыз. Тайға таңба басқандай тұрақты тіркесінің мағынасы. Анық дәл дегенді білдіреді. Анық дәл. Қабылдаймыз. Қошеметтей. Соңғы 15-ші сұрағымыз. Белгілі бір жерге тән ауа райының ұзақ жылдар бойы қайталанатын құбылысы қалай айтылады? Бас. Климат. Қалай? Климат. Климат. Бірінші кезеңді аяқтадық. Енді ұпай сандарыңызды көреміз. Бірінші кезеңнің ұпай сандарын айтатын болсақ, сіздерге ортақ 15 сұрақ қойылды. Оның төртеуі жауапсыз қалыптағы. Төртеуіне дұрыс жауап берген болашақ тобы. Алғырлар тобы 7 ұпайға ие болды. Қазірше алғырлар алда. Енді бізде келесі кезең логикалық сұрақтар. Ойланып барып жауап береміз. Бірінші, машинаның қай дөңгілегі айналмайды? Запасной. Иә, қосалқысы яғни. Қошеметтей. Екінші, хан кімнің алдында тәжішін шешеді? Шаштараз. Шаштараздың. Қолың дайын тұрсыншы. Келесі, үшінші, жеген сайын жылататын нәрсе. Пияз. Сарымсақ. Сәбіз? Сарымсақ. Пияз. Сарымсақ. Пияз. Пияз. Нақты ғой? Жоқ. Нақты ғой? Иә, нақты ғой. Сіздерде мүмкіндік. Қаяқ. Қаяқ. Логикалы сұрақ. Төртінші, мұқият тыңдаңыздар, аңшы орманға келіп, бұтақта қонып тұрған торғайды атқан екен. Бірақ қарға қолапты. Бұл қалай? Қарға. А, бас, бас. Дұрыс қой, аңшы ізбен қарайды, қарға қолайды, снег қарға қолайды. Қарға қолапты. Яғни? Қарға қолапты. Яғни қыстың күні. Иә, қыстың күні. Дұрыс, дұрыс, қабылдаймыз. Келесі 5-ші логикалық сұрағымыз. 3 бұқа 30 литр сүт жинаған екен. 1 бұқа 12 литр сүт береді. Екіншісі 9. Айт. Бұқа сүт бермейді. Бәрекелді, қабылдаймыз. Енді жұмбақтарға көшеміз. Торытай табанында 4 ай. Торытай табанында 4 ай. Жылдың төрт мезгілі? Жылдың төрт мезгілі. Солай ғой? Иә. Сіздерде мүмкіндік. Торытай табанында 4 ай. Торытай табанында 4 ай. Болды сіздерде мүмкіндік кетті. Мүмкіншілік жоқ па бізде? Мүмкіндік жоқ сіздерде. Бар ма жауап? Жауап жоқ, жауабын өзім айтамын. Таға. Айтып тұрмын ғой, төрт ай таға. Айды. Ал енді келесі жұмбаққа көшейік. Жүз мүйізі бар, үстінде киізі бар. Қазақи. Қазақи. Қошемет. Келесі жұмбақ. Ти десем тиеді, ти десем тиеді. Аблай. Ерін. Аблай. Бер қырыш. Сен бейіп баспа, сен. Келесі жымбақ. Көзіңе көрінбейді, қанғуға ерінбейді, шалғынды жапырады, жол бойын сыпырады. Жел. Жел. Өте оңай жымбақ. Үсті тас, асты тас ортасында піскен әс. Бас. Жұмыртқа. Жұмыртқа. Қазан. Екі. Төрт. Қазан. Бес. Қазан. Қазан. Сіздерде мүмкіндік. Табана. Табана. Айтып, бүйтіп, екінші кезеңде де аяқтадық. Енді қай топ қоржынға қанша ұпай салды екен, соны білейік.
екінші кезеңнің ұпай санын айтсақ, болашақ тобы 3 ұпай. Алғырлар тобы 6 ұпай. Келесі кезең өнер алды қызыл тіл. Бұл кезеңде аналар сайысқа түседі. Сондықтан балалар аналарыңа орын бере қойыңдар. Дайынбыз ба? Дайын. Әдеттегідей, қазір мақалдың басын айтам, сіздер жалғастырасыздар, одан кейін сұрақ. Балаңызға ұрыстыңыз, енді сіздің басқаныңызды көрейік қалай басады кезде. Бірінші мақал. Қыз өссе елдің көркі, гүл өссе желдің көркі. Тамаша, тамаша, қабылдаймыз. Екінші, астың дәмін келтірер тұз емес пе? Астың дәмін келтірер тұз емес пе? Болашақ тобындамыз. Елдің сәнін келтірер қыз емес пе? Тамаша, тамаша, қабылдаймыз. Үшінші, жақсы тауып айтар. Болашақ тобы. Жаман қауып айтар. Міне, тамаша, қабылдаймыз. Сізге баған айттым ғой, алдына жан салмай кетеді қазір. Төртінші, ағаш көркі жапырақ. Адам көркі шүперек. Бесінші, жүзігің алтын болғанша. Жүзігің алтын болғанша. Болсын. Жүзігің алтын болғанша. Болсын. Досын көп. Басып барып жауап береміз. Досын көп болсын. Досын көп болсын. Досын көп болсын. Ойланасыз мүмкін? Бұл мақал. Жүзігің алтын болғанша. Ұқсас, тура осылай. Ұқсас. Мүмкіндік беріп көрейді. Жүзің алтын болғанша, досың алтын болсын. Мүмкіндік сізде. Жүзің алтын болғанша. Жолдасың алтындай болсын. Ия, солайық болсын. Жауабын дұрыстап мен өзім айтайын. Жүзің алтын болғанша, жүзің жарқын болсын дейді. Енді сұрақтар. Алматы қаласындағы Қазақстан Республикасының өнер мұражайы кімнің атында? Өнер мұражайы. Өнер мұражайы Алматы қаласындағы. Кімнің атында? Менің атымды емес. Кімнің атында өнер? Жүргенов атында? Ол академия. Өнер академиясы. Жүргенов атындағы. Өнер мұражайы. Оны жақсы білеміз. Бізге керегі өнер мұражайы. Айтайын ба? Мүмкіншілі жоқ қой бізден де, дұрсын жоқ. Әбілхан Қастеев атында. Әбілхан Қастеев атында. Не деген білімді десеңізші. Келесі, келесі. Бандыны қуған Хамид фильміндегі Хамидтің рөлін сомдаған актер. Оны жақсы білеміз. Жақсы білеміз. Хамидтің рөлін сомдаған актер. Ия. Асан Әлашымов. Жоқ. Жоқ. Бар ма? Жауабыңыз? Болашақ тобының анасы. Сізде мүмкіндік бар екен? Қаз ойлана тұрақ. А? Ойлана тұрақ. Актерлар. Ойланбаңыз, үйде бала жылаватыр. Жоқ жауап. Жауап Досқан Жолжақсынов. Ал сегізінші сұрақ, өңір жиек деген не? Өңір жиек. Сұрақ қайталай жүрсі. Өңір жиек деген не? Өңір жиек деген. Мағынасын айту керек бізді?
мағынасы болған кезде, мағынасы кезде, ол не зат? О, зат ба? Угу. Өмір, жек. Жауап бар ма? Жоқ, жоқ. Аймақ деген маңы ба? Өмір, жек. Жоқ, сіз өңірді алып тұрсыз ғой аймақ деп, жоқ. Бұл енді ондайға жатпайды. Көк жиек деген сияқты ма? Жоқ, тыңдаңыз, айтайын. Бұл әйел адамдарға қатысты. Жауап тұрма? Киімнің беттетін жүндері. Жақсы, жауабын өзім айта салайын. Көйліктің сыртынан омырауға тағылатын өте қымбат, бағалы, әшекейлік, сәндік бұйым. Тоғызыншы, ең ұзақ өмір сүретін шамамен 50 жыл өмір сүретін құс. Қарға. Қарға не істі? Шамамен 50 жыл деп тұрым. Қарға 300 жылға дейін кетіп қалады. Калибри. Калибри. Ең кішкентай құс, е? Ол кішкентай. Ең ұзақ өмір сүретін құс. Пингвин. Хм? Пингвин. Жақсы, сіздердің топтарыңыз өз пингвинді ауызынан тастамады. Мүмкіндік керек сіздерге. Сіздерде. Мүмкіндік бар. Қыран құсып. Ең ұзақ өмір сүретін шамамен 50 жыл. 50 жыл ғана. Жауап бар ма? Жоқ. Жауап жоқ. Сізге салса тек мақал айтып тұра бергіңіз келеді. Жауабын айтайын, страус. Енді, соңғысы, жадағай деген не? Я, алғырлар тобының анасы? Жадағай компьютердің бүкіл ақпаратты жинайтын құрылғысының элементі. Ол жады. Жады. Жадағай. Флешка. Ойланыңызшы, ойланыңызшы. Артшаққа қарамаймыз, артшаққа қарамаймыз. Жадағай. Мхм. Мүмкіндік береміз ба? Бедек мүмкіндік бе? Аха, сізде бар. Мүмкіндік бар. Жадағай. Ойланыңыз. Жадағай деген. Жадағай. Жоқ па? Жалаңаш деген мағынада болмаса. Жақсы. Айтайын, астарсыз не жоқалан қой жүні салынып астарланып тігілетін киім екен. Енді аналардың ұпай санын көрейік. Енді ұпай сандарыңызды айтайық, алғырлар тобы сіздерден ешқандай жауап болмады. Өкінішке орай. Болашақ тобы 5 ұпай. Құрметті аналар, сіздерге рахмет. Енді орындарыңызға барсаңыздар болады. Бізде енді келесі кезең тапқан тапқандыка. Бұл кезеңде өздеріңіз жақсы білесіздер. Қазір бірінші мысал қалатын болсақ, болашақ тобының баласына бейне жұмбақ қойылады. Оны тек бала ғана жауабын табады. Ата-аналар араласпаймыз. Одан кейін есеп берілген кезде отбасы болып бірге шешеміз жауабын. Түсінікті ғой? Ал қазір енді болашақ тобынан бастайық. Болашақ тобының бейне жұмбағын көрейік. Біреуі үлкен болады, біреуі кішкентай аяқ болады. Ол адамнан болса. Бірі бір-бірден мүлдем қысамайды. Ол ашуланса, істеп алады. Ол бізді түзетеді. Күнде көреміз, бірге жүреміз. Не болды? Ит. Ит. Көрек жауабын көрек. Жауабы ит. Ит екен жауабы. Болашақ тобының есебін берек. Есепке келгенде қалай болар екен?
35 қосылған 98, қосылған 36 алынған 45, қосылған 29 алынған 64, қосылған 74 алынған 15. Сіздерге 1 минут уақыт. Уақыттарыңыз аяқталды, болашақ тобы. Жауаптарыңыз. Болашақ тобы. Екі жүз қырық сегіз. Көрейік. Жүз қырық сегіз. Қошеметтер қойық. Сіздерге де түсінікті ғой. Қазір балаларыңызға бейне жұмбақ одан кейін. Білгей. Ол далада жүрет, бірақ адамнан қорқады. Қара ақ болады. Ол өте жұмсақ. Ол өте жылдам. Шөптен құдықтенеді ол не? Мысық. Жауабын көрейік. Жауабы қоян. Ал енді мүмкін сіздер есепке жүйрік шығарсыздар. Өткенде есептің жауабын тура тапқан болатынбыз. Көрейік. 84 қосылған 27, алынған 31, қосылған 44, қосылған 56, алынған 9, қосылған 72, алынған 20. Бір минут уақыт. Құм сағатым уақытын тоқтатты. Демек, сіздерден жауап. Қандай болды? Білгі айт. Білгі айт. Жауап қанша? 215. 215 қой. 215. 215. 215 дейді көрейік. 223 екен әттен қателесіп қалдық. Қошеметтеп қояқ. Мынау төртінші кезеңнің есебімен жұмбағы болатын. Бұл кезеңде өздеріңіз жақсы біліп тұрсыздар. Болашақ тобында ғана бір ұпай жазылды, өйткені бейне жұмбақты тапты. Бірақ есепке келгенде екі жақта табалмай қалдық. Бейне жұмбақты да жауабын дұрыс айталмай қалдық. Сондықтан бір де нөл. Бізде келесі кезең шешуші кезең. Құрметті сайысқа қатысушылар, бұл кезең әкелер сайысы, сондықтан балалар әкелерге орын берейік.
Дайынбыз ба? Дайынбыз. Жігіттер, сіздерге бірінші сұрақ. Иттерсің басына қаптады, жерден алып жерге салды тұрақты тіркесін мағынасы. Ұрсып тастады. Ит терсін бетіне қаптады деген мағына сөз, ол жаңағы ұрсып, айғайлап тастады. Қабылдаймыз, қош енеттейік. Бұл кісінің бір жаман әдеті тоқтай алмайды. Екінші, тәулігіне бір метрге жуық бейіктікке өсетін өсімдік. Бамбук. Тәулігіне ме? Тәулігіне. Ең жылдам өсетін. Я. Ең жылдам өсетін өсімдік. Бамбук. Бамбук. Қабылдайық. Пацкар. Келесі үшінші сұрақ. Футболдан үш рет әлем чемпионы аталған жалғыз футболшы. Кім? Пеле. Пеле. Футболдың королі 1958, 1962, 1970 жылдары. Пеле, қошеметтейік. Футболды жақсы көресіз қойдың. Олимптан көріп тұрам сізді. Төртінші. Қазақстаннан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы баскетболшы. Кім? Баскетболшы, олимпиада чемпионы Қазақтан шыққан. Кім болды? Диястың есінде бар. Ол бірақ айта алмай тұр. Өзім білем. Баскетболшы ма? Баскетболшы. Баскетболшы. Я, болашақ. Баскетболшы енді шоғылдан атышар баскетболмен, бірақ та әлем чемпионы үшкемпір? Олимпиада чемпионы. Баскетболдан деп тұрмын. А, баскетболдан? Баскетболдан. Онда бұл. Жауап ұнайды. Жауап бар ма? Жоқ. Бар ма? Жауап жоқ. Өзім айтайын. Жар Мұхаметов, Әлжан Мүсірбек ұл екен. Бесінші. Селт еткізер, дірет кізер деген не? Шош, күтпеген жерден, күтпеген жерден болған. Шошу. Шошту. Шошту жіберіп, е? Күтпеген жерден. Селт еткізер деген. Бұл салт тәстір. Е? Салт тәстір бұл. Салт. Селт еткізер дегеніміз. Не? Селт еткізер. Сөздің мағынасы. Селт еткізер. Бұл күтпеген жағдай, күтпеген жағдай түсіну. Күтпеген жағдай түсіну. Селт еткізер. Селт еткізер. Шошты балы сіздікі. Сіздерде мүмкіндік? Сый деп қабылдасаңыз. Сый. Сый. Кімге сый? Қыздарға берілетін. Қыздарға берілетін. Қабылдайық. Қабылдайық жауабыңызды. Жігіттердің қыздарға арналған сыйлықтары. Селт еткізер. Жақсы. Алтыншы сұрағымыз. Енді бұны білуіңіз мүмкін сіздің. Адамда неше омыртқа болады? Болашақ тобы бірінші басты? 12. 12. Жетінші сұрақ. Әлемде ең көп таралған қан тобы? Екінші. Екінші. Нақты қой? Нақты. Нақты. Сіздерде мүмкіндік. Нақты айтшы? Бірінші. Бірінші. Жақсы, қабылдаймыз. Бірінші. Енді бұл киноны көрдік барлығымыз. Осы жайында сұрақ қойым. Сегізінші Томирис фильмінің бас продюсері кім? Біз. Ақан Сатаев. Арт жақ тынышталамыз. Ақан Сатаев. Жақсы. Нақты ма? Нақты. Нақты. Ол режиссер. Режиссер. Мүмкіндік сізде? Жоқ жауап. Жауап жоқ. Мүмкін ойланас? Жоқ. Жақсы. Жауабын өзім айтайын. Әлия Назарбаева. Келесі сұрағымыз. Forbes журналы бойынша әлемдегі бай адамдар тізімін бастап тұрған адам кім? Microsoft компаниясының басшысы. Аты жөн. Билл Гейтс? Билл Гейтс. Шықпаған ол? А? Жоқ, шықпалды ма? Шықпалды. Онда өлмейді. Ақшасын бәрін шашып етті.
Жауап жоқ. Сізде? Сізде бар? Жауап жоқ. Жауап жоқ па? Жауабын айтайын, Amazon интернет сауда компаниясының басшысы Джефф Безос. Ал енді соңғы сұрақ. Футболдан тұңғыш әлем чемпионатын өткізген ел? Бразилия ма? Қалай? Бразилия ма? Бразилия. Нақты ғой? Нақты Бразилия. Мүмкіндік бар сізде? А. Бір, екі, үш, төрт. Испанияда ма? Бес. Жоқ, Бразилия. Берейік мүмкіндік. Германияда. Нақты ғой сіздікі? Нақты. Жақсы, жауабын айтайын, Уругвай екен. Уругвай. 1924 жылы. Енді сіздердің ұпай сандарыңызды көрейік. Әкелер сайысы өз мәресіне жетті. Енді ұпай сандарын айтатын болсақ, алғырлар тобы бір ұпай. Болашақ тобы 5 ұпай. Сіздерге рахмет, енді орнымызға тұрайық. Құрметті де, қадірменді сайысқа қатысушылар. Бағанадан бері 5 кезең бойынша сайысқа түстік, білімімізді шыңдап та көрдік, сынап та көрдік. Енді сол 5 кезең бойынша ұпай сандарыңызды айтайық. Алғырлар тобы 14 ұпай. Болашақ тобы 18 ұпай. Екі кезең бойынша алғырлар тобы алда келе жатқан мақал мәтелден бастап артқа ақырын ғана сырғи бердік. Бірақ өте жақсы деген баға сіздерге рахмет айтамыз. Тек жеңісті күндерде жолығамыз. Әлі алда сайыстарыңыз. Жетісу телеарнасы ұйымдастырған зерделі отбасы бағдарламасына қатысқан үшін алғырлар Құлжановтар әулеті марапатталады. Күле қойыңыз. Келе қойыңыз. Біздің демеушіміз Гүзел Құлжабаева апайымыздың туындысы. Дәл осындай туынды сіздерге де келе қойыңыз. Келе шоқ кетішін ұштапас. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі сайыс осымен тәмам, тек жеңісті күндерде ғана жолығайық.